Ұлы Абайдың туған күні Ресей астанасында да тойланды. Жергілікті қандастар мен Қазақстан елшілігінің қызметкерлері жыл сайын бұл күні Мәскеудің Чистые пруды саябағында ақынның ескерткішіне гүл қойып, кемеңгер бабамыздың рухына тағзым етуді дәстүрге айналдырған. Биыл да Абай оқуларына қоғам қайраткерлері, Ресейде жүрген қазақстандықтар, қандастар мен Абай шығармашылығын сүйетін қауым жиналды. Жиналған жұрт Абайдың қара сөздерін, өлеңдері мен әндерін айтып, ақынның Пушкин мен Гете аудармаларынан үзінділер оқыды. Мәскеудегі Абай ескерткіші 2006 жылы 160 жылдық мерейтойында Қазақстан елшілігі маңайында ашылды. Абайдың бір өлеңінде айтқан, өмірдің ең қызығы бала деген, баланы оқытудан жек көрмедім демекші, біз әрқашан ұрпағымызды өнерге, білімге ынталандырып, Абай атамыздың туған күнінде осы жерге келіп, өлең айтып, домбыра тартып, тойлап жүруге ниет етеміз. Абайдың өлеңдерін осы Мәскеу төрінде осыншама қандастардың басын біріктіріп, өлеңдерін оқу, ол біздің өзіміздің өсіп жатқан ұрпақтар үшін өте маңыздылығы. Және де сыртта жүрген қандастардың басын біріктіріп, өзіміздің ұлы Абайдың өлеңдерін насихаттау, бұл алдағы кеткен ұрпақ үшін өте маңызды іс-шара.